Йоу, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Мұхаммед. Бүгін біз сіздерге қалай шейдер тарту керектігін үйрететін боламыз. Ол үшін арнаға тіркеліп, лайк басып кетейік және подписаться дегенді басып кетейік және коммент жазып кетейік. Ол үшін міне, шейдер деп жазамыз. Мында шейдер дегенді кіреміз, моды дегенге қате жазылмау керек. Дәл осылай шығады сіздерде. Шейдер деген көп адам тартқан 150-де. Менің алдыңғы видеоларымды қарасаңыздар, короче, шын өмірдегі үйін салдым деген қараңыздар, шейдер шығады. Сол шейдер, осындай шейдер десек те болады. Осыны тартсаң, 5,5 ақ мегабайт тарттыңыздар. Ол үшін, әрине, мынандай қылыштың суреті тұрған мына утык учк ио деген, IO деген тартамыз. Мына мынандайды Плеймаркеттен тартамыз. Ал арнаға тіркеліп, лайк басып кетейік, коммент жазып кетейік. Сау бол.